Өңірлік инновация офисі былтыр Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті жанынан ашылған болатын. Аталмыш құрылым облыстық индустриалдық инновациялық даму басқармасының ұсынысымен енді өз алдында бөлек офис болып жасақталады. Жергілікті және Астанадан келген сарапшылардың құрылған топ аймақта индустрияландыру бағдарламасы бойынша инновациялық жобаларды дамытуды көздейді. Өңірлік инновация офисі мұнай және ауыл шаруашылығы саласындағы кәсіпорындардың жұмысын жеңілдету мақсатында толымды бастамаларды қолға алды. Основная цель деятельности регионального офиса инновации. Өңірлік инновациялық офисінде біз негізінен аймаққа инвесторлар тарта отырып, инновациялық идеяларды ұсынушы жеке және заңды тұлғалар үшін еркін тәжірибе алмасу алаңын құруды мақсат тұтамыз. Сонымен қатар инновациялық бизнес жобаларды құрудан бастап, маркетингтік зерттеулер жүргізіп, өнертапқыштың жобасын нақты іс жүзінде өндіріске енгізгенге дейінгі аралықта техникалық әрі ақпараттық қолдау танытамыз. Өңірлік инновациялық офис эксперименттері бүгінде екі бағытқа басымдық беріп отыр. Біріншісі, өндіріс орындарында ескірген технологиялардың санын мүмкіндігінше азайту. Бұл негізінен геология, мұнай және ауыл шаруашылығы саласындағы кәсіпорындардың бұйымдарына қатысты. Мұнан кейінгі мақсат индустрияландырудың екінші бес жылдығы аясында жаңа салаларды дамыту. Яғни өнертапқыштардың автоматтандыру және инжинирингке байланысты тың жобаларын өндіріске енгізу. Біз Қызылорда облысына келіп, кәсіпкерлік саласының бүгінгі ахуалына анализ жүргізудеміз. Аймақта жұмыс жасап тұрған индустриялық кәсіпорындарды аралап көрдік. Оның ішінде ірі мұнай компаниялары бар. Сондай ақ уран өндіруші кәсіпорындар мен ауыл шаруашылығымен айналысатын ірі серіктестіктердің жұмысымен таныстық. Бірнеше ірі және ұсақ мәселелердің барына көз жеткіздік. Мысалы, өндірісте электр жарығының жетіспеушілігі, механизмнің ескіруі деген сияқты. Біз енді осы бағытта ғалым өнертапқыштардың ойлап тапқан жаңа жобаларын өндіріске енгізуге мүмкіндігін зерттеп, кәсіпкерлерге көмектеспекпіз. Айта кетейік, өңірлік инновация офисі алдағы уақытта өнертапқыштар арасында конкурстар ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Байқау жеңімпазы қыркүйекте өтетін инновациялық идеялар форумында белгілі болады. Ерболат Тұрсынқожа, Аягөз Қожақова, Ахан Алиев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.